Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-safaru qit'atun min al-'adhab yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu فإذا قضى نهمته فليعجل إلى أهله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة رواية تلقين حديثة أردخت پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلاي ديدي سفر عذابتن بر بولغي سندردن برنده تماغنان сусыннан және ұйқыдан тыяды. Кімде кім қажетін орындап болған болса, үйіне қайтуға асықсын, деп пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқан екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жалпы адамға муамаланың, қарым-қатынастың әдептерін көрсеткен, соның ішінде сафардың да үлкен әдебі бар екендігін баян етіп жатыр. Және бұл сапарды азаптың бір бөлігі деуінің себебі, сапарда үйінен алыс кеткен адамға сан түрлі қиындықтар кездесетіндігін көрсетіп жатыр. Және әрбір сапарда жүрген адам өзінің артындағы шаңырағын, олардың дүниесі, олардың дінін сақтау мәселесін әрдайым еске алып жүру керек екен. Шариғат бойынша сафардың үш түрі бар. Біріншісі ғибадат жолындағы сапар. Ол қажылыққа бару, мысалы, ғылымды іздеу, біреудің көмегінде болуға шығу, яғни ғибадат жолындағы сафар. Екінші күнәнің жолындағы сапар. Біреуден бір затты алып кетем, біреуді ұрып жығам, болмаса біреуге барып хақысын жейім деген қандай да бір өзінің үйінен ниетпен шыққан болса, ол да сафар болып есептелінеді, бірақ күнәнің жолындағы сапар екен. Үшіншісі бұл жай сапарлар, яғни мақсатсыз сапарлар болып жүреді. Егерде ол жай сафарлардың өзін адам жақсы ниетпен дұрыстаған болатын болса, осы денеме тынығуына, болмаса кейін келіп жұмыс істеп қызмет етуіме септігін тигізеді деген ниетпен шыққан болса, жай сафарлардың өзі, демалыстардың өзі ол құлшылыққа жанаға жақындайды екен. Өйткені биниятин солих ятахауалул татахауалу ада илал ибада дейді. Жақсы ниеттің себебінен әдет нәрсенің өзі ғибадат құлшылыққа айналады деген екен ғұламалар. Сондықтан да иншалла Алла Тағала сафарда ізгі жолда болуымызды нәсіп етсін. Егер де сол қандай да бір сапарға шыққан болсақ, пайғамбарымыздың сүннеті бойынша өзіміздің жұмыстарымызды, іс-әрекеттерімізді бітірге сала үйге қайтуға асығу, ол пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның көрсеткен сүннетіне болып есептеледі екендігін естен шығармауымыз керек екен. Алла разы болсын, Алла тағала ниетімізді қабыл, дұғамызды қабыл етіп өзінің ризалығына бөлесін.